Осы күнге дейін жалға алып келген шаруаларға жер телімі сатылатын болса, одан жақсы нәтиже шығар еді. Бұл күнделікті тірлігі ауыл шаруашылығымен тікелей байланысты қостанайлық ардагерлердің пікірі. Егінді өңірдің Әулиекөл ауданындағы Диев ауылы сапалы астығымен және онымен елге жақсы таныс. Ондағы ірі серіктестікте 600-ге тарта адам жұмыс істейді. Егін мен малдың арқасында ауыл тұрмысы байқуатты. Шаруашылықтың жер көлемі 57 мың гектарға жетеді. Үнемі күтімде тұрған алқаптардың өнімділігі де жоғары. Жер енді біздің байлығымыз, сондықтан ол бір аз уақытта емес, ол енді 10 жылдың ішінде 50% төмендетіп отыр, 50% анау кадастровый бағасына байланысты. Сондықтан бұл мәселе дұрыс деп ойлаймын. Өзіңдікі болғасын, өзіңдікі, оған енді бүкіл өзің ынтаңды да, өзің күшіңді да. Сосын екіншіден бұл ол уже жекеменшікке қалғаннан кейін ол арғы ұрпақтан ұрпаққа беріліп отырады ол жер.